Жангелдин көшесіндегі үйлердің бірінде 2,5 жастағы бала екінші қабаттан құлап түсті. Бүлдіршін ашық тұрған терезенің масадан қорғайтын торына сүйеніп тұрған. Ол ашық басымен жарақатымен 22 шілде күні облыстық балалар клиникалық ауруханасының жансақтау бөліміне жеткізілді. Бүгін жалпы бөлімге ауыстырылды. Емдеуші дәрігер Самат Көкшібаевтың айтуынша, қазір ол баланың жағдайы орташа. Бас сүйегінің сынуы, бас миының соғылуы. Бір күн реанимацияда жатты, реанимациялық ем қабылданды. И содан кейін жалпы бөлімге, нейрохирургиялық бөлімге аударылды. Қазіргі жағдайы нашарлаусыз, емін алып жатыр. Балалар ауруханасында қазір 1,5 жыл бұрын 7-ші қабаттан құлап түскен сәби жатыр. Кеуде омыртқасына күрделі ота жасалған бөбек әлде комада. Жасанды тыныстандыру аппаратының көмегімен ғана өмір сүруде. 2013-те сәуір айында бір жасар бала құлады 7-ші этаждан. Кеуде омыртқасы сыну, бас ми жарақатын алып, сол кезде жедел түрде операция жасадық. Қазір бала жатқанына 1 жыл 3 ай болды. Осы реанимация бөлімінде жатыр. Есі жоқ, бала комада, демі аппаратпен, өкпе соғу, жүрек соғу бәрі аппаратпен, дәрі-дәрмекпен. Жыл басталғалы Ақтөбеде 20 шақты бала жоғарғы қабаттардан құлаған, екеуі қайтыс болды. Ақ халаттылар терезеден түсіп кеткен сәбилердің күн сайын жеткізілген кездер де болғанын айтады. Оқиғалар бір-бірімен ұқсас. Балғындар терезе торын ұстаймын деп төмен құлдилаған. Қалыптасқан жағдайға полиция қызметкерлері де алаңдаушылық білдіріп отыр. Ата-аналар терезенің жаңағы қорғаныш тор көздері қайғылы оқиғаларға алып келмейді деп ойлайды, бірақ шындығында бәрі керісінше болып жатады. Сол себепті мына баяндалғанның негізінде Ақтөбе облысының ішкі істер департаменті жалпы ата-аналарға, ақтөбелік ата-аналарға өздерінің балаларының өмірі мен денсаулығына қатысты жауапты болуға, сондай-ақ немқұрайлық танытпауға шақырады. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік.